Италияда жануарлар арасында жарыс өтті. Альюмьери аталатыны ежелгі шахарда есектер бәйгесінің 500 жылдық тарихы бар. Шағынғана қалада тұратын жұрт бұйылда байырғы дәстүрін үзбет. Жарыстың жарқын сәттері халықаралық шолушымыздың бейне материалында. Дәстүрлі жануарлар бәсегесі бұйыл әдеттегінен өзгеше. Жарысқа тыңғылықты бапталған 18 есектің де жеке шабандозы әрі реттік сандары бар. Мына жануар гетто командасының намысын қорғайды. 10 жастағы қыңғырлығы басым есек 4 жылдай бәйгеге арнайы бапталды. Ал шабандозы Марио Вела бұйыл кезекті рет оны жарысқа қосып, жүлдеден үміт артып отыр. Негізі есекті баптау оңай шаруа емес. Оның үстіне біз ертеп мінбейміз. Себебі есектің арқасы елмейді. Керісінше бір келгі болып келеді. Шабандоз болуға да қиын. Арнайы мамандардан сұрап үйрендім. Қазір бұл спорт түріне жаттықтырушылар да некен саяқ. Бәйгеге біраз бәстігілді. Аймақ жұртшылығы үшін жарыс маңыздылығы осыдан да байқалады. Жергілікті тұрғындардың айтуы бойынша 16 ғасырда есектер жүк тасымалын жүзеге асырған екен. Содан бері қала аумағы бірнеше бөлік ретінде қарастырылып келеді. Бізді жарысты ұйымдастыру тетіктері алаңдатты. Қала бірнеше орамға бөлінген. Аталған жарыс Альюмьери қаласы мен оның 4000-дай тұрғынын біріктірді. Сайыста сынға түскен жануарлардың толассыз қолдау көрсеткен өз жанкүйерлері де бар. Ал бәсеке нәтижелері шағын қала тұрғындарын еш алаңдатпады. Себебі жануарлар арасындағы айрықша бәйге арқылы бірлігіміз бекемдей түсті, дейді олар. Рауан Мыңбаев, Юлия Гончар, Массимилиано Вольпе, 24 KZ, Италия.